Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Бүгін бізде онлайн сұхбаттағы қонақ, дәстүрлі әнші, композитор, Жетісу өңірінің дүлділі әншісі Қанат Әмірхан. Қанат мырза, ассалауму алейкум. Уа алейкум ассалам, айбек. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, аманшылық. Ақырындап жүріп жатырмыз, бар ойдағы. Алматының аспаны ашық па? Алматы шаһарының аспаны сәл бұлтты, бірақ дегенмен көңіліміз тайбақта ашық тұр. Ай, бәрекелді. Мынау індеттен қалайсыздар, амансыздар ма? Аман есенбіз, Құдайға шүкір. Аманшылық. Енді айтады ғой қазақ халқы, дана сөзі бар ғой, адамның ең бірінші байлығы денсаулығы дейді. Деніміз сау, Құдайға шүкір. Құшақтасып, қол алысып, амандаспасақ та қашықтан осылай сұхбаттасуға мәжбүр болдық. Өзіңіз қызметтегі адамсыз, қазір жұмыс барысы қалай болып жатыр? Жұмыс барысында осы бір тәртіпке көшкен, қазір барлығы онлайн, қашықтықтан жұмыс шаруа жүріп жатыр. Енді мынау Айбек бауыр өзінің Жетісу арнасында жұмыстар жасап жатқанына біраз жетістіктерге жеткен өте қуанып қарап отырамыз. Жетісу арнасын шамамыз келгенше жібермей көреміз. Енді мына карантин деген бағдарламаның өзі осы бір дәл жаңағы жағдайға байланысты дәл ашылған бағдарлама деп қуанып отырмыз. Таза естілсе дауысымыз жетсе болды. Өзіңіз карантинде не жасап жатырсыз қазір? Немен айналысып жатырсыз? Енді қазір осы бір карантин уақытында бұрынғыдай қарбалас емес, қолымыз Құдайға шүкір бос уақыт көбірек. Сосын арасында шаруашылықпен айналысамыз, әніміз бар. Енді жаңа айтып жатырмыз, жалпы мынау өнер адам болғаннан кейін қарап отыра алмайсың. Осы жақында тағы да бір-екі ән туындады. Соған байланысты осы мынау карантин уақытында шығармашылықпен айналысуға өте бір жақ қолайлы екен. Сөйтіп өтіп жатыр. Мұның алдында Марат Омаров ағамызбен сұхбатқа шыққан едік. Сол кезде енді ол кісінің мынау бүкіл әлемге тарап кеткен коронавирус кет деген әні бар. Содан кейін маски деген ән жазған екен. Сізде дәл қазіргі жағдайға байланысты туындап жатқан бір жаңа үлгідегі әндер жоқ па? Мен енді ондай тақырыпта ән жазбадым, бірақ сол тақырыпқа жақын туысқандарды аңсау, сағыныш деген сияқты жаңағы әндер сол аясында шығып жатыр. Бос уақытта қолымызға домбырамызды алып жұмыс жасап жатырмыз. Енді мынау осы карантин уақытын бір жағы бос уақыт болғаннан кейін өнердегі, өмірдегі досымыз екеуміз бірігіп шығармашылық мектеп аштық. Өзіміз орналасқан ықшамауданға байланысты сол жердің өнерді балаларын іріктеп алып, қазір домбыра саласы бойынша фортепиано бар, би бар дегендей, жалпы балаларымыздың уақыты бос қой қазір. Мектепке барып оқымай, солардың бос уақытын тиімді пайдалансын деп жас қанат шығармашылық орталығын ашқанбыз. Өнерде өмірдегі досым Құрманғазы атындағы қазақ ұлттық консерваториясының халық ән кафедрасының меңгерушісі доктор, PhD доктор Аманкелді Күзембай екеуміз ашқан болатынбыз. Құдайға шүкір жақсы, қазір балалар келіп жатыр. Көп уақытымызды шығармашылыққа көңіл бөлеміз. Ай, тамаша. Енді мынау қазір мектеп жасындағы балалардың көбі дерлік онлайн сабақ оқып жатыр қашықтан. Сіздер мектеп аштық деп жатырсыздар, дәрісті қалай беріп жатырсыздар? Сіздердікі де онлайн ба, жоқ келіп кетіп жүр ма? Сақтық шараларын қалай жасап жатырсыздар? Сақтық шаралары барлығы өзінің орны мен тәртіп бойынша сақталған. Кіреберістен бастап барлық шараларды жасап қойдық. Балалар келеді, 5-6 баладан аспай, өздерінің тәртібін сақтап отырып, тікелей офлайн сабақ өтеміз. Тамаша. Әке, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, мынау ауылға сағыныш, туысқандарға сағыныш деп, сол төрт қабырғаға қамалғаннан кейін ар жақтағы сағыныштың барлығы оянып, ән болып шыққан екен.
Сол бизде экрандын ар жагынан көрүп отурган барша ауылдаштарга, туускандарга деген сагынышыңызды ән менен өрүп жеткизсеңиз, азыр сол сиясы кеппеген жаңы әндериңиздин бирөөн тыңдауга мүмкүндүк бар ма? Энди азыр бағдарламамыздың соңына қарай сиясы кеппеген бір ән орындап берем, бірақ ол басқа тақырыпта. Ал енді қазір өзің ән сұрағаннан кейін өзіңмен дидарласып Жетісу арнасымен байланысқа шығып отырғаннан кейін жалпы қазір қазақтың бас ақыны біздің ұлы данышпан Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы аталып өтіп жатыр. Еліміз бойынша Абай атамыздың бір әнін орындасам деп отырмын. Көзімнің қарасынан да берейін. Ай, бәрекелді. Ай, бәрекелді. Рахмет. Абай атамыз 40 жасынан асқан кезде қартайдық, қайғойладық, ұлғайдармын деді. Сізде 40-қа жақындап келе жатырсыз. Алдымыздағы ағамыз болып. Карантинде не түйдіңіз? Жалпы, рас айтасың, Айбек бауырым, мынау бұрынғы дейміз ғой, енді алдағы өткен уақытымызда еркін уақыт еді. Иә, арқаны кеңге салып қайда барамын, қайда жүремін, ел бауырды аралап расымен де көп нәрсенің қадіріне жетеді екенсің. Себебі күнделікті барыс келіс болмағаннан кейін, өнер адам болған соң ел ішінде жүріп қалғаннан кейін кішкене сәл бізге қиындау соқты. Енді бұның барлығы, мен ойлаймын, бұл мынау ел ішіндегі адамның бауырының қадірін, туысының қадірін, жалпы досыңның қадірін білетін бір сондай бір уақыт па деп ойлаймын. Мен бұл өткінші уақыт шығар, сәл сабыр сақ барлығы орнына келетін шығар. Дегенмен де көп нәрсенің қадірі артты, оны мойындау керек. Көп нәрсенің қадіріне жетіп отырмыз. Сіз білуімізше аграрлық университетте, оның ішіндегі жаңағы мәдени саласында осы дәстүрлі әнді насихаттап, ауыл жерден жиналған балалардың барлығына қазақтың қара домбырасын ұстатып, соның ән жырын үйретіп жүрсіз. Қазіргі қызметіңіз қалай болып жатыр? Жұмыстарыңыз қалай? Жалпы біздің мынау аграрлық университеттің ішінде біздің жұмыс барысы қазір барлығы онлайн болып жатыр. Дегенмен де өнерлі балалардың 80-90% ауылдан келеді ғой.
Сондықтан да ауыл шаруашылығынан кейін қосымша олар өнерді алып жүрсін, сахна мәдениетін, ең болғанда қазақтың төл өнері ұлттық әнімізді, ұлттық салт-дәстүрімізді соларға береміз, үйретеміз мәдениетімізді. Ең болғанда олар жақсы тыңдарман болу керек. Сахнадан қазағымыздың дәстүрлі әндері болмаса ұлттық әндеріміз, күйлеріміз төгіліп жатқанда олар жүрегін қабылдайтындай, сол арқылы өзінің жұмысына шабыт алатындай біз жағдайды жасауға қашанда дайынбыз. Қазір енді бұрынғы еркін уақыт жоқ, қазір барлығы онлайн түрінде болып жатыр. Дегенмен де бұрынғы уақытымыз керемет еді, балалармен етене жақын араласып жаңағы домбыраны сезіндіріп, әнді сезіндіріп еркін отыратын едік. Қазір енді сәл кішкене қиындау. Дегенмен де жұмыс барысы тоқтаған жоқ, өзінің барысымен өтіп жатыр онлайн. Әсіресе осы домбыра үйрету саласында онлайн үйреткен өте қиын шығар. Пернелерді басу, оны көрсету, бұл жағы қалай болып жатыр? Ол жағынан өте қиындау. Себебі домбыраны сезініп отырмаса, адам қасында отырмаса, оны бірден алып кету өте қиын нәрсе. Домбыраның әр пернесін саусақ сезіну керек, адам жүрегімен сезіну керек, қасында отырғандай болмайды. Бірақ енді барша түсіндіріп, мынау WhatsApp арқылы да жаңағы видеомен жазып жібереміз, дауысымызда болмаса бейне роликті, сол арқылы қарап үйренеді. Дегенмен мынау байланысқа жетпейді. Байланыс арқылы үйренген уақытымызды онлайнмен кішкене созыңқырап алуға тура келіп тұр. Көп өнерпаздар, өздеріңіздің әріптестеріңіз мынау әлеуметтік желі арқылы, әсіресе бірінші толқын уақытында халыққа әлеуметтік желі бетінде, Facebook парақшаларында, Instagram парақшаларында өздерінің концертін берді. Сіздің соңғы концертіңіз Ақмамық Еркем осыдан қателеспесем 3-4 жыл бұрын өтті ғой. Енді мынау қазіргі жағдайға байланысты концерт бердіңіз бе? Көрерменіңізден алшақтап қалған жоқсыз ба? Жоқ, мен ойлаймын, қазір біз мен биыл мынау Құрманғазы атындағы қазақ ұлттық консерваториясының магистратура бөлімін тәмамдап бітірдім, диплом алдым. Мен көбіне сол оқу барысында ғылыммен көбірек айналысып, уақытым көбірек соған кетті. Көпшілікпен, елмен, жұртпен болса онлайн біраз әңгімелесіп, дидарласып, арасында әнімізді айтып бір еркін отыратын уақыт жоспар бар. Ол енді аз уақытта болып қалар. Енді өнерді айтып жатырмыз, қызметті айтып жатырмыз, отбасыңыз жөнінде де айта кетіңіз. Біз білеміз, сіздің алғашқы әндеріңіз сол үйдегі жеңгемізге арналған. Маржанғызды білеміз ғой, Аршын тобының орындауында болды ғой деймін, қателеспесек. Жеңгеміздің жағдайы қалай, балалардың сабағы қалай? Балалардың сабағы барлығы жақсы. Қазір мынау біраз каникулды пайдаланып балаларды ауылға жіберген болатынбыз. Олар сол қазір енді сабақ басталды, бірақ сол атасы мен апасының қасында. Өйткені бізде мынау мектеп ашқаннан кейін көбіне осы жақта жүріп қаламыз, жаңағы анасы да жұмыста. Сосын енді балаларымыз ауылда емін еркін атасы мен апасының сүт қаймағын жеп қастарында жүрсін, еркін жүрсін деген ниетпен ауылға жібердік. Бірақ аз уақытта олар келеді. Балалардың сабағы онлайн өтіп жатыр, қадағалап отырамыз, қарап отырамыз, бақылап отырамыз. Дегенмен де олар да мектептерін сағынды. Көбінесе жаңағы кіші қызым айтады, әкешім мектепті сағындым, абайларымды сағындым, достарыма барамын дейді. Енді айтамыз, аз шықта балам барлығы жақсы болады деп. Енді отбасы жайында мынау бір жігіт әзілдеп айтқан екен ғой, әйеліне біраз көңіл бөлсем ол да жақсы адам екен ғой деп. Сол айтқандай қазір көп уақытымыз отбасында өткеннен кейін әңгіме дүкен құрамыз. Осы шығармашылық жайында, жалпы ел жайында, жұрт жайында құдайға шүкір барлығы өзінің орнымен, өзінің тәртібімен жүріп келе жатыр деп ойлаймыз. Тамаша. Енді жаңағы үйдегі балаларды ауылға ата ананың қарауына жіберіп, өзіңіз енді жұрттың баласына қазір білім беріп жатырсыз ғой. Иә, қазіргі қазір өзің айтқандай осы жұрттың балаларымен айналыс
айналысып жатырмыз. Себебі мынау қазақ айтады, бұлақ көрсең көзің аш дейді. Көп деген өнерді балаларды көріп жатырмыз, риза болып жатырмыз. Домбыра десе, қазақтың әні десе, өте жақын. Құмар үйренгісі келеді, тұрғысы келеді. Енді өзіміз сол бір ойымызда болғаннан кейін үйретуіміз керек. Қазір Құдайға шүкір, қыздар бар, балалар бар. Осы домбырамызды үйреніп, күй үйреніп жатыр, ән үйреніп жатыр. Мынау вокал сабағынан сабақ алып жатыр. Көбіне осы жердеміз. Енді кейбір балалар тіпті жаңағы өзінің ойларынан бір өлең жазатын балаларды да кездестіріп жатырмыз. Бұның барлығы мен ойлаймын қазақтың бойындағы бар қасиет. Соны ары қарай кішкене шыңдап жіберсек, Құдайға шүкір біздің жастарымыз, өрендеріміз өсе береді деп ойлаймыз. Енді соған баса назар аударып жатырмыз. Жақсы. Нұрғали Нүсіпжанов ағамыздың орындауында әніңіз бар. Нұрлан Албан, тағы да тізе берсек, эстрада жұлдыздарының біразы дерлік сіздің әніңізді орындап жүр. Қазір мына жағдайда ән жазуға мейлінше мүмкіндік болып жатыр дейсіз. Ән қоржыныңызға біраз жаңа дүниелер түскен шығар. Бірақ соны жарнамаламай жатқан сияқтымыз ба қалай? Енді мынау жарнама дегеннен шығар, мен ойлаймын, ол үшін әлеуметтік желіде күнде отыруың керексің. Мысалы, Facebook бар, Instagram бар, WhatsApp бар дегендей. Мен өзім сондай бір нәрсені көп жақтыра алмаймын. Жылтың-жылтың етіп жаңағы экранға шығып, мына бір әнді тыңдаңыздар деп. Енді бір ауқымды түрде, жоспарлы түрде концерт беруге болады. Бірақ қайта-қайта бірақ ол да дұрыс шығар. Қазір көпшілігі соған ауысты. Себебі ел халық үйінде бос отырғаннан кейін Facebook-ты тамашалайды. Оның ішінде тартқан күйімізді, әнімізді тыңдайды. Мен де білмеймін, енді қазір өзімді сұхбаттасқан кейін сол неге қарай ауамба ойланып отырмын негізі. Шығармашылығымызды таныту керек сияқты. Онда алғашқы жарнамаңызды мен жасап берейін. Дәл қазір сіз өз шығармашылығыңыздан бір әніңізді орындап беріңіз. Рахмет, Айбек бауырым. Енді бұл ән мен кішкене дәстүрлердің желісімен шыққанмен де оны көркемдеп жаңа ақылды деген дүниені қосып ақылмақ еркем деген әнді орындап берейін. Ай, бәрекелді. Thank you.
Келді. Аккорд қосып, кішкене жаңаша бір орындап берейін деп жатырсыз. Бірінші қазақтың өнерін, одан кейін қазақтың өренін халыққа насихаттайық деген мақсатта сізбен сұхбатқа шығып отырмыз. Жалпы біздің бабамыз қуағашқа екі шек бір тиек тағып, одан әдемі әуезді әуен шығаруды ойлап тапқанына талай мың жылдықтар өзіңіз зерттеп жатырмын дейсіз өнерді. Өзіңіз жақсы білесіз ғой. Жалпы осы қазақ домбырасының мүмкіндігін айта кетіңізші көрермендерге. Біз шетел классикаларында осымен орындаймыз. Енді мынау мен өз басымнан айтайын. Жалпы Европада да, жалпы қай шетелдің қай халқы болмасын, қай ұлты болмасын, әр халықтың өзінің төл өнерін көру олардың негізгі мақсаты сол. Соны зерттегісі, білгісі келіп тұрады. Мен 2013-2014 жылдары Париж қаласында болдым. Сонда біз осы ауыл шаруашылығының мәдениетін, қазақтың ұлттық өнерін дәріптеу мақсатында бардық. Сол уақытта бүкіл қолымыздағы домбыраны көріп, басқа ұлттардың таңғалуы, тамсануымен өз көзімен көрдім. Біз енді күнделікті қолымызға домбыра түскеннен кейін ол таныс емес, қазақтың баласы болғаннан кейін ол домбыраны біледі. Басқа ұлт күмбірлетіп күй тартса, әуелетіп ән салса, қасымыздан кетпейді, айналып шықты. Не құдіреті бар екен, мына домбыраны қолмен ұстап көріп таңғалады. Мынау кәдімгі жай ғана ағаштан жаңағы екі шеттен осындай үлкен сондай шеті жоқ шегі жоқ музыка шығып жатыр деп таңғалыспен қарады. Тіпті біз жаңағы күй тартып жатқан кезде, ән айтып жатқан кезде жаңа тоқтатып қойып, сол домбыраны ұстап, жеке суретке түсіп, оның жаңағы тиегін сұрайды, оның құрамын сұрайды, бұл домбыра қалай дыбыс беріп тұр деген. Кәдімгі қара ағаштан жасалған домбыраны үніне тамсанып қасымыздан кете алмай қалған. Бұл енді домбыра құдіретінің үнінің құдіреті да. Сондықтан да мен айтар едім, біз жалпы қазақтың домбырасын әлемдік деңгейге таныту керек. Ол үшін біздің жаңағы қазір мектеп қабырғасында да бағдарламасында кірді ғой домбыра сабағы. Иә. Бұл өте дұрыс ойлаймын. Аха. Біздің әр баламыз домбыраны өзінің атын, есімін білгендей, тегін білгендей біліп тұру керек. Домбыраның құрамы қандай, оның құрылысы қандай. Домбыраның ол өзінің үні өз алдына, домбыраның дыбыс мүмкіншілігінің кеңдігі өз алдына, оның киесі бар, оның құдіреті бар. Сондықтан да домбыра деген нәрсе бұл қазақтың жанының негізгі нәрсе ғой. Сіз өзіңіз қазақтың күміс көмей әншісі Қайрат Байбосынов ағамыздың шәкіртісіз. Сіз алғаш осы композиторлыққа бет бұрып бір әніңізді алып барған кезде сізге батасын бергенде бұл әр жазған әніңнің ішінде бір қазақи бояу болсын, дәстүрден алшақтама деген еді. Сізде қазір бала тәрбиелеп жатқан ұстазсыз. Ұстаз ретінде өзіңіздің өзіндік ұстанымыңыз қандай? Менің негізгі көзқарасым, негізгі ұстанған қағидам қазақтың ұлттық өнерін ешқашан жоғалтпауымыз керек. Ол ұлттық өнер бойына сіңген бала, ол болса қыз болсын, ол өзінің төл өнерін ешқашан кете алмайды. Ол сол арқылы тыныстайды, ол сол арқылы жаны демалады. Сондықтан да біз осы бастан балаларға мектеп қабырғасынан, балабақша қабырғасынан домбыраның үнін, қазақтың бай салт дәстүрін жаттатуымыз керек. Қайрат ағайымыз, ұстазымыз маған не айтты, мен де соны ұмытпай қайтқым келеді. Мәселен, Мүйізқарағайдай біздің академиктер, жазушылар, тіл жанашырлары, ақындар, көбінің балалары, немерелерінің барлығы шүлдірлеп қазақ тілін білмейді. Орысша ойланады, орысша сөйлейді. Дінді бастайтын болсаңдар, бірінші отбасынан баста деген сөзді алып қарайтын болсақ, Қанат Әмірханның балалары қолына домбыра ұстап ән айта ма? Өзімнің отбасыма келетін болсам, бұл ұлдарыма келетін болсам, қолдарына домбыра ұстап күй тартады ұлым. Оны енді біз мынау мектеп ашқаннан кейін қазір тіпті ары қарай күшейтіп жатыр. Ал енді екінші қызым, ол қазақтың ұлттық әндерін, халық әндерін эстрада бағытында айтқанды жақсы біледі. Ол қолына домбыра ұстамайды, бірақ домбыраны біледі. Ұлттық әндерге қарай жақын неге екенін білмеймін. Ол бір жақсы дүние.
Енді үшінші қызымыз бұл етті кішкене ерке болғаннан кейін ба домбырамен домбырада ұстай жаңағы әпкесімен қосылып әдісі бар ол да сол ұлттық өнердің маңайында жалпы енді менің айтайын дегенім ол әр қазақтың төрінде домбыра тұрса әр қазақ өзінің ұлына қызына сондай тәрбие беретін болса ол жаман емес себебі ұлттар өз атамыздың да сөзі бар ғой қазақтың домбыраның өніне ғашық болған қазақтың әніне ғашық болған бала ол ешқандай қиянатқа бармайды дейді сондықтан да біз сол тәрбиені ұстасақ адаспаймыз қазақтың ұлттық өнерімен салт дәстүрмен тәрбиелеу керек деп ойлаймын сұхбаттасып отырғанымызға да жарты сағатқа жуық уақыт болған екен бүгін бізге қым қуыт тірліктің арасынан уақыт тауып сұхбатқа шығып көрермендерімізге ойыңызбен бөлісіп жатқаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз әрқашан ісіңізге береке берсін сізбен бізді тамашалап отырған көрермендерімізге айтарыңыз болса мархабат енді жалпы еліміз аман болсын жұртымыз тыныш болсын мына бір індеттен аман есен құтылайық дені сау болсын ешқандай адам ауырмасын ең бай адам дені сау адам дейді сол тілекті айтқымыз келеді және жаңа өзің айтқандай 2015 жылы ең алғаш қырнақалды шығармашылығымды халыққа ұсынғанда осы телеарналардың ішінде сорылып шығып өзіміздің баламызды қолдайық деп жетісу арнасы келген болатын бүкіл жетісу арнасына басшылығына істеп жатқан өздерінде азаматтарға алғысым шексіз ол қашанда жетісу арнасы көрген кезде мен жүрегім тербеледі себебі қазақтың мұңын айтатын қазақтың сырын айтатын қазақтың туын көтеретін бірден бір арнасы осы жетісу арнасы оны мен шынайтып отырмын мен осы кеше өзім маған хабарласқан кезде кешкісін түнімен толғанып жетісу арнасында бір ән шықты өзінің алғыс ретінде алғыс әнім бірақ енді сөзін шимайлап жаздым ол ән болып тұру керек шикі дүние бірақ енді тыңдап көріңіздер болашақта жетісу арнасының өздерің сияқты азаматтарды қолдап бірге шырқап айтатын шығар деген үмітім бар бәрекелді тыңдап көрейік тамаша қадірлі ағайын жетісу телеарнасына арналған тұңғыш ән тұсауын кескелі жатыр қанат әмірханның әні мен сөзі орындаушы да өзі жетісу байтақ дала жер жәннаты жарасқан тау бәрекелді рахмет өздеріңіздей көрермендеріміз бар біздің телеарнамыз да шынымен ақ бақытты дайым қашанда бірлесе жұмыс істей берейік қазақтың бір керегіне жарайтын дүниелерді ұсына берейік деген мен де тілек айтайын үлкен рахмет сізге келесі кездескенше қош сау болыңыз рахмет қадірлі көрермен бізге берілген уақыт осымен тәмам мен сіздермен ертеңге дейін қоштасамын аман сау болыңыздар